Ана ақысының маңызы. Ескі бір қауымда Жүрейш атты көп ғибадат ететін бір жігіт болады. Күндіз-түні ғибадат ететін. Бұл жігіттің кәрі анасы бір күні «Балам, келіп маған мына істерде көмектес» дейді. Бұл кезде баласы нәпіл ғибадаттар жасап отырып келмеді. Апасы бұған қатты ренжіп бұлай деп беттұға қарғыс етеді. «Жаман әйелдердің жаласына жем бол». Олармен көрші тұратын жаман әйел бар еді. Бұл әйел бір күні қойшыдан некесіз түрде жүкті болады. Сол заманның әміршісі болған жағдайдың анық-қанығын білуді бұйырады. Әйел жазаланудан қорқып, кінәні көршісіне ғибадат етуші жігітке жауып жібереді. Әмірші жігітті шақыртып, «Әй, Жүрейш, бір жақтан ғибадат етіп молда болып көрініп, екінші жақтан зина секілді үлкен күнәға батып жүр екенсің. Мен мұндай еш нәрсе жасамадым. Маған бұл жаланы жапқан кім болды екен? Сенің көршің пәленше әйел сенен шағымданды». Осы кезде жігіт қатесін түсінді. Анасының бет дұғасына ұшырағанын сезеді. Әміршіден бір мерзімге рұқсат алып анасына барып жалбарынады. «Анашым, маған жаман әйелдердің жаласына жем бол деп бет дұға еткен едіңіз. Хақ тағала дұғаңызды қабыл етті. Пәлен әйел маған жала жапты. Әмірші енді мені жазалайды. Мені кешіре көріңіз, анашым, жаладан құтылайын. Бұдан бұлай сізге қызмет етуде кемшілік етпейтін боламын». Анасы ұлының қиын жағдайын көріп шыдай алмай бұлай дұға етеді. «Я Раббым, егер ұлыма жасаған бет дұға қабыл болған болса, оны үстінен ал». Анасының дұғасын алған жігіт әміршінің алдына қайта келіп бұлай дейді. «Маған жала жапқан әйелдің қайта сұраққа алынуын сұраймын». Әйелден қайтадан сұрағанда, бұл жолы әйел, «Мен жала жаптым, бұл көршімнің кінәсі жоқ». Жігіт осылай құтылады. Пайғамбарымыз сахабаларымен сұхбаттасып отырып, бұл оқиға туралы былай дейді. Егер Жүрейш фикх ілімін білгенде, анасына қызмет етудің Раббына нәпіл ғибадат етуден де үстем екендігін білер еді. Аюб пайғамбардың сабыры. Аллах Тағала Аюб алейхиссаламды сабырлықпен емтихан етуді қалады. Аюб алейхиссалам өте бай, кезінде қойларын сел алып, егістерін жел ұшырып, бүкіл мал-мүлкі түрлі себептермен жоқ болды. Бұдан кейін Аллаху Тағала Аюб алейхиссаламның денесіне бір ауру берді. Туыстары, жолдастары оны жалғыз тастап кетіп, қол ұшын берер ешкімі де болмады. Тек адал, мейірімді жары Рахима ханым ғана оны тастамады. Аюб пайғамбар әйелі жасаған күркеде 7 жыл бойы көрген қиыншылықтар мен азап ішіндегі жағдайынан бір рет болса да шағымданбады. Бір күні Жәбірейіл алейхиссалам келіп, Аллаху Тағаланың «Әй, Аюб, бәле жібердім, сабыр еттің, енді мен саған денсаулық пен нығмет беремін» деген хабарын алып келді. Құран кәрімде білдіргеніндей Аллаху Тағала «Аяғыңды жерге ұр, шыққан сумен ғұсыл ал және салқынынан іш» деп бұйырды. Бұларды орындаған Аюб алейхиссалам жас күйіне енді. Жәбірейіл алейхиссалам оған әдемі киімдер кигізді. Осы кезде әйелі келді. Аюб алейхиссаламның күркеде жоқ екенін көріп таң қалды. Аюб пайғамбар «Ей, ханым, кімді іздеп жүрсің?» «Бір сырқат кісіні іздеп жүрмін, аты Аюб. Ол менің жолдасым еді, дені сау кезде тура саған ұқсайтын». «Ей, Рахима, ол сырқат болған Аюб менмін. Аллаху Тағала маған денсаулық берді». Кейін шүкір етіп екеуі жылап алды. Қалаға кірерде халық оларды қуанышпен қарсы алды. Каусап тұрған үйлерінің жаңаланғанын және бұрын қолынан алынған мал-мүлкі мен бала-шағаларының кері берілгенін көрді. Иман және ұят. Жәбірейіл алейхиссалам ақыл, ұят және иманды Адам алейхиссаламға әкеліп былай дейді. «Ей, Адам, Аллаху Тағала саған сәлемін айтты. Алып келген мына 3 сыйлықтың бірін қабыл алуыңды бұйырды». Адам алейхиссалам: «Әкелген бұл 3 сыйлықтың ішінен ақылды қабыл алдым». Жәбірейіл алейхиссалам иман мен ұятқа қарап: «Сендер бара берсеңдер болады» дейді. Сонда иман оған: «Аллаху Тағала маған ақыл қайда қалса, сен де сонда қал деп бұйырған. Сондықтан мен ақылдан айырылып кете алмаймын.
Ұят Аллаху Тағала маған да дәл солай бұйырған. Мен де ақылдан айырылып кете алмаймын. Аллаху Тағала кімге ақыл берсе, ұятпенен иман онымен бірге болады. Ақылы болмаған адамның ұяты да, иманы да болмайды. Ит пен қораздың тілі. Күндердің күнінде бір адам Мұса алейхиссаламға келіп, «Ей, Мұса, мен үшін бір дұға етсеңіз жануарлардың тілін түсінетін болайын, олардан өзіме сабақ алып, жақсы адам болар едім», деп өтінеді. Сонда Мұса алейхиссалам, «Сен үшін осы халің қайырлы, көтере алмайтын жүкті арқалауға тырыспа», деп жауап береді. Бірақ әлгі адам айтқан тілді алмай, қайтпай тұрып алады. «Ей, Мұса, нең кетеді? Ең болмаса есігімнің алдындағы ит пен қоразымның тілін түсінетін болайын», деп жалынады. Соңында Мұса алейхиссалам дұға етеді. Әлгі адам қуанып үйіне қайтады. Ертеңіне қызметшісі дастархан даярлап жүргенде қолынан нан түсіп, сыртқа домалап кетеді. Қораз жүгіріп келіп, нанды шұқып жей бастайды. Оны көрген ит, «Ей, Қораз, істеп тұрғаның дұрыс па? Сен бидай, арпа да жей аласың. Мен болсам наннан басқа нәрсе жей алмаймын. Сен не үшін менің ризығымнан жейсің?» деп Қоразға ашуланады. Қораз, «Дұрыс айтасың, бірақ сен абыржыма, ертең қожайынның есегі өледі, сонда сен де жақсылап тоясың», дейді. Мұны естіген адам дереу есегін сатып жібереді. Ертеңіне не айтар екен деп тағы да итпенен Қоразын тыңдауға кіріседі. Ит Қоразды жазғыра бастайды. «Есек өледі, менің қарным тояды дегенің қайда?» Дегенде Қораз, «Есек өлді, бірақ басқа жерде өлді. Бірақ сен еш абыржыма, ертең ат өледі. Нағыз тоқшылықты сонда көресің», дейді. Адам дереу атын сатып жібереді. Жануарлардың тілін білгені өзі үшін олжа болғанын ойлайды. Ертеңіне тағы барып ит пен Қоразды тыңдайды. Ит тағы Қоразды сөге бастағанда Қораз, «Мен өтірік айтқаным жоқ. Ат өлетін еді, егер қожайын оны сатып жібермегенде. Бірақ сен ешқам жеме. Ертең қожайынның ең қадірлі қызметші құл өледі. Халыққа ас беріледі, бәріміз де тоямыз», дейді. Мұны естіген адам қызметші құлын да сатып тағы да тыңдауға келеді. Бұл жолы ит қатты ашулы еді. Қанша күннен бері алданып жүргенін айтқанда Қораз, «Мен өтірік айтпадым. Құл өлді, бірақ басқа жерде өлді. Өйткені иеміз оны сатып жіберді. Бірақ одан еш пайда көрмеді. Өйткені бірінші бәле есегіне келіп, содан иеміз бұл бәледен құтылар еді. Оны сатқанында бәле атқа келді. Атын сатқанда бәле құлына келді. Құлынды сатқан үшін енді бәле өзіне келді. Ертең иеміз өледі. Осылай бәріміз де тоямыз», дейді. Мұны естіген адам өкініп, ақымақ басын сабалай жөнеледі. Бірақ болар іс болған еді.